Сәлем құрметті көрермен, бүгінгі біздің қарастыратын тақырыбымыз Present Simple Questions, алдыңғы Students Book'тың жалғасы. Workbook'тағы 19-шы бет. Окей, exercise number 2. Order the words to make questions. Бұл жердегі берілген әрбір сөздерден біз сұраулы сөйлем құрастыруымыз керек. Әрине Present Simple шағына сүйене отырып. Окей, the first, мына жерде берілген сөздерді әрқайсысын біз бірінші мағынасын білуіміз керек. Одан кейін ретімен құрастыруымыз керек. Okay, the first, do you live near the school? The second, do you speak English? The third, do you like animals? The fourth, does your friend like football? The fifth, do your parents work? And the sixth, does your teacher use a computer in class? Бұл жердегі берілген әрбір сұрау сөйлемде біз есімдікке алдымен біз бірінші кезекте есімдіктерге көңіл бөлуіміз керек. Соған қарай бұл жерде do немесе does көмекші етістігін қолдануын біледі екенбіз. Окей, exercise number 3. Бұл жердегі берілген жауабы дайын тұр астында. Сол жауабына қарай біз сұрау сөйлем құрастыруымыз керек. Үлгісін берген the first. Біріншісі, do you prefer London or Los Angeles? Бұл жерде Лос-Анджелес немесе Лондон қаласын қалайсыз ба дейді. Бұл жерде жауабы I prefer London. Мен Лондон қаласын қалаймын деп тұр. Okay, the second, what does your boyfriend do? Сенің жолдасың, досың не істейді? Кім жалпы дейді. Бұл жерде he is a footballer. Ол футболист. Okay, next. Келесі жерде, мына жерде number 3. Does he like your music? Мына жерде yes, he is a big fan. The fourth, how often do you work? Every day. The fifth, how do you and your band travel to concerts? Жауабы by coach or plane. Соңғысы, when do your friends come to your concerts? When I play in London деген. Окей? Келесі тапсырмада бұл жерде не берілген? Келесі тапсырмада бұл жерде енді біз жақшаның ішіндегі сөздерді қолданып сөйлем құрауымыз керек. Үлгісін беріп қойған. Always дегеніміз еске түсірсек әрқашан, never ешқашан, usually әдетте, және де мына жерде sometimes кейде. Okay? The first, бірінші бұл жерде I go to school on Sundays деген. Біз I never go to school on Sundays. Екінші, science fiction films usually are interesting. Үшінші, we always help mom cook. Төртінші, you often set the table. Okay, the fifth, my teacher always is friendly. Алтыншысы, соңғысы, sometimes she does the ironing. Okay? Бесінші тапсырмада ары жалғастырамыз. Соңғы тапсырмада бұл жерде де біз сұрау сөйлем құрастыруымыз керек. Мынау сөйлемнің ішінде қара сөзбен ерекше ғып қара сөзбен белгіленіп қойған, осыған қарай біз сұрау сөйлем құрауымыз керек екен. Мысалға, біріншісінде мына жерде I travel to work by bus. Мен жұмысқа дейін автобуспен барамын деп тұр. Енді біз осы автобуспен дегенге сұрақ қойымыз керек. Сол кезде қалай болады? How do you travel to work? Сен жұмысыңа қалай барасың деген сұрақ. Неке көрдіңіздер ма? Екінші, she goes to Spain in summer. Where does she go in summer? Ол қайда барады жазды күні? Okay? Үшінші, I help my grandparents at the weekend. Үшінші, when do you help your grandparents? Төртінші, they get up at 8:30. What time do you get up? Okay?
Бесінші, he likes science fiction books. What books does he like? Алтыншы, I do the shopping every evening. When do you do the shopping? Мінекей, балалар, осымен сабағымыз аяқталды. Келесі жаңа қызықты сабақты өткізе алмас үшін арнама міндетті түрде жазылып қойыңыздар. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.